Салық қосымшасы көмегіне жүгіну үшін әуелі мобильді азаматтар базасына тіркелу қажет. Сервис азаматтарға дайын деректемелер бойынша төлем жүргізу мүмкіндігімен бір мезгілде оның төлеу мерзімі басталғанға дейін алдағы салық сомасын білуге мүмкіндік береді. Сонымен қатар 2022 жылдың 1 наурызынан бастап салық төлқұжаты енгізілді. Төлқұжатта салық төлеу үшін салыққа қатысты мәліметті толық көрсетіледі. Аталған құжат халықты хабардар ету үшін жалпыға бірдей қолжетімді жерге қойылған. Е-салық бизнес мобильді қосымшасын жүктеу арқылы мобильді телефондарыңызға сіздер келесідей мүмкіндіктерге ие бола аласыздар. Яғни жеке кәсіпкер ретінде тіркеу есебіне қою немесе тіркеу есебінен шығару, салық режимін таңдау немесе таңдалған салық режимін қайта өзгерту, сонымен қатар жеке кәсіпкерлер менен жеке тұлғалардың есебін жүргізу, тағы да келесі бір мүмкіндігі қосымша чектерді беру, оларды жөнелту немесе өзгерту, аванстық төлемдерді жүзеге асыру. Келесі тағы да біздің бір мүмкіндігіміз қосымша чектер беру немесе өзгерту, оларды жөнелту немесе аванстық төлемдерді жүзеге асыру. Осы жерде айтып кететін жайт, қосымша чектерді беру бұл қосымша құн салығы бойынша тіркеу есебіне тұрмаған салық төлеушілер үшін қолжетімді. Келесі бізге беретін мүмкіндігіміз ол қолтаңба чектері бойынша кірістерді есепке алу. Келесі мобильді қосымша чектерінің деректері негізінде салықтар және әлеуметті төлемдерді автоматтандырылған түрде есептеу. Сондай ақ, салық кодексіне бухгалтерлік есеп процестерін және салық салуды цифрландыруды дамыту мақсатында 2019 жылы үш компонентті біріктірілген жүйе қосылған болатын. Бүгінгі таңда жүйе жеке кәсіпкерлердің есепке алу, салық міндеттемелерін орындау тәртібін жеңілдету құралы ретінде қолданысқа еніп отыр. Жеке кәсіпкерлер енді қолма-қол ақшасы төлемдерді қабылдау, құжаттарды қалыптастыру мен фактура құру, сондай ақ енгізілген мәліметтерді толықтай бақылау сынды мүмкіндіктерге ие. Үш компонентті интегралды жүйе ол жеке кәсіпкерлерге арналған, яғни оңайлатылған салық режимін пайдаланатын жеке кәсіпкерлерге арналған интегралды жүйе болып табылады. Қазақстан Республикасының салық кодексінің баптарына сәйкес үш компонентті интегралды жүйе бұл онлайн касса, қолма-қол ақшасыз төлемдерді қабылдауға арналған құрылғы немесе бос терминал, сондай ақ тауарларды есепке алудың автоматтандырған жүйесі немесе ERP жүйесі. Немесе TIS, яғни үш компонентті интегралды жүйе, жоғарыда аталған барлық компоненттерді алмастыратын бағдарламалық электронды пакет болуы мүмкін. Жүйенің барлық компоненттерінің өзара байланысы модульдерінің әрқайсысы екіншісін қолданудың міндеттілігі мен дұрыстылығын бақылайтын етіп салынған. ERP жүйесінде жүзеге асырылатын сату және қоймадан тауарларды есептен шығару тәртібі онлайн кассаға түбіртекті қағылмай тұра алмайды. Барлық үш модульден өткен транзакция бухгалтерлік есепке сондай-ақ заңды талаптарға сәйкес деп танылған. Жүйе жеке кәсіпкерлердің есепке алу мен салық міндеттемелерін орындау тәртібін жеңілдету құралы ретінде орналастырылған. Үш компонентті интегралды жүйенің салық төлеушілерге, яғни кәсіпкерлерге беретін келесідей мүмкіндіктері бар. Олар қолма-қол ақшасыз төлемдерді қабылдау, Қазақстан Республикасының ФДО-ға қосылу және оған есеп айырысу туралы ақпараттарын алу, тауарлардың штрих-кодтарын оқу және электронды шот-фактураны ақпараттық жүйесіне қосылған электронды шот-фактураларды құру, құжаттарды қалыптастыру, енгізілген мәліметтердің толықтылығын бақылау, қойма және сауда жабдықтарымен жұмыс жасай білу. Процесті автоматтандырылу және кәсіпкерден көптеген тасымалдарды жетпасынан бастайды екен. Нұрқанат Жарылқап, Жансерік Сұлтанбек, Айғақ қоғамдық телеарнасы.